Құрметті білім алушылар, бүгінгі тақырыбымыз анықталған интегралдың физикалық есептерді шығаруға қолданылуы. Физика пәнінде біздердің ең жиі қарастыратынымыз әрине ол қозғалыстың жолдың ұзындығы, қозғалыс заңдылығына байланысты уақыт, жылдамдық, үдеу деген осындай негізгі параметрлер бар. Солардың ішінде біз туынды тақырыбында негізінен өткеніміз, егер жолдың туындысын табатын болсақ, одан уақыт шығатындығы, ал жолдың туындысынан жылдамдық шығатыны, ал жылдамдықтан туынды табатын болсақ, одан үдеу шығатындығы. Әрине бұлардың бәрі S, V, A дегендердің бәрі Т параметріне байланысты. Бұлардың бәрі де функциялар ретінде қарастыруға болады. Енді мына жерде жолдың туындысы жылдамдық болатын болса, осыдан шығатын маңызды формула бар, интеграл арқылы. Сонда S дегеннің өзін біздер интеграл ретінде қарастыруға болады екен. Интеграл астында V тұрады әрине, сосын ол Т-ға байланысты. Анықталған интеграл болғаннан кейін адан V-ға дейінгі бір уақыт аралығы ретінде қарастырамыз. Демек, бұл формуланы біздерде есептер шығаруға әбден қолдануға болады. Дәл осындай жағдайды V' тең A-ға байланысты бұдан да біздер формула қарастыра аламыз. Демек, жылдамдық дегеннің өзі тең болады интеграл астында A-дан V-ға дейін уақыт аралықтары бұл әрине. Интеграл астында үдеу функцияға Т-ға байланысты. Міне осы екі формуланың өзі де бізге біршама физикалық есептер шығаруға жеткілікті. Мынадай бір мысалды қарастырайық. Жылдамдығы V тең болады 9,8 Т азайтылған 0,03 Т квадрат заңдылығымен өзгерген материалдық нүктенің Т0 тең 0-ден Т тең 5-ке дейінгі уақыт аралығындағы жүрген жолын анықтайық. Енді бұл жерде біз қандай формулаларды ескереміз? Әрине, біздерге жүрген жолды анықтайық деп айтып тұрса, жүрген жол дегеніміз біздерде қандай өрнек ол дейтін? Жүрген жол дегеннің өзі біздерде демек S деген сөз. S-ті біз білеміз. S-тің болады. Интеграл астында 0-ден 5-ке дейін, ал біздер жылдамдықты қоямыз ғой интеграл астына, ол 9,8 Т азайтылған 0,103 Т квадрат. Осындай интеграл, анықталған интеграл өрнегіне келдік, ал 9,8 көбейтілген Т-дан интеграл алғанда 9,8 өзі шығады. Т-дан интеграл алғанда Т квадрат бөлінген 2 болады. Азайтылған Т-тен 0,103 өз алдына шығады. Т квадрат дегеніміз Т куб бөлінген 3 ретінде шығады. Міне интеграл астында өрнектерді интеграл таптық 0-ден 5-ке дейін деген біздің интегралға қатысты өрнегіміз анықталды дейік. Әрі қарай шығарамыз. Т квадрат 9,8 бен 2-ні қысқартуға болады, ол жерде 1 болады. Ал 9,8 дегеніміз ол 4,2-ге бөлгенде 4,9. 4,9. Т квадрат 5-ті қойған кезде ол әрине 25 болады. 4,9 қойған 25. Азайтылған. Енді 0,03 пен 3-ті қысқартайық. Мұнда 1 болсын, мұнда 0,001 болсын.
мыңнан бір көбейтілген, ал т куб деген 5-тің кубы ол 125 тең болады. 4,9-ды 25-ке көбейтілген кезде мен әдетте 100-ге көбейтемін де 4-ке бөле қоямын. 100-ге көбейтетін болсам, ол 490 болады. Оны 4-ке бөлетін болсам, 120, 480-ді. Қазір уақытта 490 болған соң 122,5 болады. Енді калькулятормен де бөліп жіберуіңізге болады, бірақ мен өзім солай ауызша тез бөлемін. Азайтылған 0,125. Енді ондық бөлшектерді азайту ережесін біз білеміз. 122-ден 5 деген сөз, ол 500 дегенді білдіреді. Осы жерден мысалға 0,125 деген азайтайын деп тұрмыз. Жанында нөлдер тіркеледі, ал 500. 500-ден 125 азайтқан кезде біз оңай білеміз деп есептеймін. 375 болады. 122,375. Міне біздер мысалдың дұрыс жауабына жеттік. Енді дәл осындай бір есепті қарастырып көрейік. Есеп сол 11-ші сынып оқулығындағы алгебра Әбілқасымова оқулығындағы 47-ші бетте орналасқан 5-8-ші есеп. Т тең 4 секундта биіктіктен құлаған дененің жылдамдығы В тең болады 9,8 т қосылған 0,101 т квадрат метр секунд заңымен өзгереді. Дене қандай биіктіктен құлаған? Енді біздер дене вертикал биіктіктен құлаған кезде ойлап қарайық. Мысалға, мынау жердің беті болсын да, мынау жер болсын да, мына жерден бір нүктеден құлады дейік та, мына нүкте. Ол әрине құлағаннан кейін жердің тартылыс күшіне байланысты тіке түседі, мына жерге шейін білесіздер, иә? Тіке түседі. Биіктік деп тұрғаны сонда біздерде ол нені білдіреді? Биіктік деп тұрғанның өзі ол S жолды білдіреді. Яғни 4 секундта жылдамдықтың заңдылығы беріліп тұр, біздерге жолды табу керек. Әрине анықталған интеграл арқылы есептеледі. S тең болады интеграл астында анықталған интеграл 4 секунд деп тұр, 0-ден бастаған кезде бастапқы уақытта 0 болады, 0-ден 4 секундқа дейінгі біздер қашықтықты аламыз, 0-ден 4-ке дейін. Интеграл астындағы өрнек В дегеніміздің өзі 9,8 т қосылған 0,101 т квадрат интеграл астында dt тең болады. 9,8 т-дан интеграл алатын болсақ, 9,8 жазылады. Т-дан интеграл алған кезде т квадрат бөлінген 2 болады. Қосылған 0,101 деген коэффициент жазылады. Т квадраттан интеграл алған кезде т куб бөлінген 3 түседі. Әрине бұлардың негізгі шектері 0-ден 4-ке дейін. Енді біздер ары қарай осы есепті мәндерін қойып аяғына жеткізейік. 4-ті қойған кезде 4-тің квадраты дейтін 16 ғой. 16-ны 2-ке бөлген кезде мына жерде біздер 8 болатындығын түсінеміз да. 9,8 көбейтілген 8. Қосу. 0,101 жазып қояйық. Т-ның кубы. Т деген 4. 4-тің кубы, ол 4-тің кубы неше болады? 64 болады. 4 көбейтсем 16, оны 4 көбейтсем 64 болады. 64 бөлінген 3 деген бар, яғни 3-тен 1 жазып қояйық. 3-тен 1 бөлу 3 деген 3-тен 1 тең болады. 3 пен 64 түсінікті, 64 3-ке бөлген кезде 21,3 деп кете береді ғой енді. Енді 8-ді 9,8 көбейтейік. 8-ді 8-ге көбейтемін. 64 әдейі тең боладыдан кейін орын қалдырып жазамын. 6 ойда. 8-ді 9-ға көбейтемін. 72, ойдағымен 78. Ойдағы 6-ны қосқанда 78 болып кетті. 78,4. Қосу. Енді 0,101-ді 21,33-ке көбейткен кезде ол 0 бүтін, әрине үтір айырылады ғой енді.
21, 3 деп кете береді ғой. Оны бірақ бәрін бірдей жазып керек емес бізге. 78-де 4-ке 0,21, 3 дегенді қосқан кезде 78 бүтін 4-ке 2-ні қосам 6, сосын 1, сосын 3 деп болып кете береді. Онда бұл жердегі жауабымыз біздің 78 бүтін 61 деуге де болады, 3 деп ары қарай жалғастыруға да болады. Енді осы күйінде қалдырамыз. Міне осылайша екі есептің шығару үлгісін көрдік. Әрине біздерге туынды тақырыбына интегралдың кері тақырыбы екенін ескере отырып, бұрынғы білімімізге сүйену керек екен.